бірыңғай уақыт белдеуіне көшу ел экономикасына қалай әсер етеді? Бүгін түнгі 12-де Қазақстанның көп бөлігі бір сағатқа кері, яғни Қызылорда мен батыстағы 4 облыстың уақытына ауысады. Ұлттық экономика министрлігі бұдан еш кедергі көріп отырған жоқ. Әсіресе бизнеске көмегі болмаса, зардабы жоқ, деді вице-министр Тимур Жақсылықов. Наши коллеги из Министерства торговли. Бұл мәселемен әріптестеріміз сауда министрлігі жіті айналысып жатыр. Олар бұл салада талдау жүргізген болатын. Біз бизнеске салмақ түсіп, қосымша шығын шығады деп санамаймыз. Ал тұтынушыларға қандай да бір қолайсыздық туса, ол тек бір реттік сипатта болады. Еліміздің барлық өңірінде жұмыс күнінің бір уақытта басталуы бизнеске жақсы әсер етеді деп шешкен мамандар. Мемлекеттік қызметтерді алуға байланысты рәсімдер де бір уақытта басталып аяқталмақ. Сенаторларда бірыңғай уақыт белдеуіне көшу оң әсерін тигізеді деген пікірде. Бұл мәселе бойынша депутаттық сауалдар жолданып, парламент қабырғасында бірнеше рет көтерілген. 2018 жылы Қызылорда облысында жергілікті уақытты бір сағат кейінге шегеру туралы шешімнің де дұрыс болғанын көрсетті, дейді депутат Геннадий Шиповских. Сауда интеграция министрлігімен бірге бірлесе отырып, арнайы ғалымдардың кеңесі жиналып, ол жан-жақтың бәрін зерттеп дәлелденген нәрсе. Менің өзім мысалы батыс Қазақстанға, я болмаса басқа бір облыстарға осы бір сағат артқа белдеу жаққа барған кезде, шынымен де мен өзім ұйқым қанып қалады. Бұл сөзсіз барлық Қазақстанға да өзінің оң әсерін тигізеді.